Ассаламу алейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Елімізде тағы 138 адамнан вирус анықталды. Ең көбі Атырау облысында. Өңірде 92 адамның осы індетті жұқтырғаны мәлім болды. Осылайша қауіпті кесел жұқтырғандардың жалпы саны 5417 адамға жетті. Осы күнге дейін 2223 науқас сауығып шыққан, вирустан 32 адам қайтыс болды. Әуелде айтқан Атырау облысында қауіпті індет өршіп тұр. Қазір аймақта вирус жұқтырғандардың саны 432 адамға жетті. Кесел неге кенет күшейіп кетті? Оны әріптесім Арыстанбек Кенже айтып береді. Қазір ол бізбен тікелей байланыста. Арыстанбек, сөз сізде. Қайырлы күн, Дастан. Иә, бүгінде Атырау облысы Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласынан кейін коронавирус жұқтырғандар жөнінен үшінші орынға көтеріліп отыр. Облыстық жедел штабтың мәліметі бойынша бүгін тағы 92 адамның осындай ауру белгілері анықталған. Оның 90-ы теңіз кенішінің алаңында мердігер компаниялардың жұмысшылары, ал ауру белгісі анықталған 83 ер адам мен 7 әйел қазір оқшауландырылды. Олардың барлығы дәрігерлердің бақылауында болады. Сондай-ақ ауру ошақтарында қазір дезинфекция жұмыстары басталды. Ал қалған екі науқас Атырау қаласының тұрғындары болып шықты. Осылайша күні бүгін 13 мамырға мәліметке алып қарағанда мұнайлы өңірде коронавирус жұқтырғандар саны 432-ге жетіп отыр. Енді бүгінде осы жедел штабтың қазір ғана комментария алу керек болған түсіру тобымызда оны біз кешке дейін соңғы мәліметтер болса қосып беретін боламыз. Енді сөзіміздің соңында жағымды жаңалық, облыстық перзентханада осында коронавирус дертін жұқтырған екі ана өмірге денсаулық сәби әкелді. Қазір сәбилердің де аналарында жағдайы жақсы. Сәбилер уақытша аналарына оқшауланатын болады. Олардың саулықтары қазір дәрігерлердің бақылауында. Дастан, әзірге мендегі бар мәлімет осы. Рахмет. Мұнайлы өлкеден байланысқа шыққан әріптесім Арыстанбек Кенже. Елорда тұрғындарының карантин жағдайында өмір сүріп жатқанына бүгін 56 күн. Рас, осы аралықта біраз талаптар жеңілдетілді, тіпті кей шектеулер мүлдем алынып тасталды. Дегенмен жұқпалы індеттің таралуына жол бермес үшін бас қала маңындағы блок бекеттер әлі жұмыс істеп тұр. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев бүгін солардың біріне барып, ондағы ахуалды көріп қайтты. Блокбекеттегі тәртіпті негізінен полиция, арнайы жасақ және жергілікті атқарушы орган, яғни әкімдік өкілдері қадағалап отыр. Бұдан бөлек қалаға кірген және шыққан азаматтардың барлығын тіркеп, олардың дене қызуын өлшейтін медицина мамандары да өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Яғни бас қалада бірқатар сақтық шаралары жеңілдетілгенімен санитарлық талаптар әлі қатаң сақталып отыр. Ескеретін жайт, Көкшетау тас жолындағы бекетте қазір әскери техника жоқ. Елде төтенше жағдай режимінің аяқталуына байланысты Қазақстан қарулы күштерінің жеке құрамы өз бөлімдеріне қайтарылды. Жалпы бұл кезеңде әскерилер тек бекет күзетумен ғана шектелген жоқ. Совместно сотрудники. Сарбаздарымыз ішкі істер министрлігінің қызметкерлерімен бірлесіп өткізу бекеттеріндегі тәртіпті қадағалады. Сондай күндердің бірінде жақын маңайда бірнеше азаматтың төбелесіп жатқан жөнінде хабар жетеді. Кикілжіңге қатысушылардың бірі ауыр жараланып қаза табады. Ал біздің екі сарбазымыз күдіктіні ізін суытпай ұстауға көмектесті. Бұдан бөлек бірлескен іс-қимылдардың арқасында қала шекарасын заңсыз кеспек болғандар анықталды. Бұл бекет қаланың кіреберіс тұсында орналасқан, сондықтан кезегін күткен көлікте адам да көп. Бұл негізінен Ақмола облысының тұрғындарына жасалған жеңілдікпен байланысты. Айта кетейік, 11 мамырдан бастап облыс аумағында тұрып, қалада жұмыс істейтін кей қызметкерлердің бекеттен өтуіне рұқсат етілді. Ескеретін жайт, бұл азаматтар міндетті түрде шұғыл штабтың тізімінде тіркелуі тиіс. Алайда өтініш берушілердің көптігіне байланысты рұқсат алу уақыты ұзаруы мүмкін. Өтініш кеше бердік біз, рұқсат етілді енді. Бірақ енді көп күттіріп жатыр да мына халықты. Әзірге Елорда маңайындағы бекеттер жұмысын жалғастырады. Егер ахуал күрделеніп кетпесе, карантиндік шектеулер алдағы күндері тағы да жеңілдетілуі мүмкін. Нұршапағат Несіпбаев, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Ал шығыс Қазақстан облысында карантин мерзімі маусымның басына дейін ұзартылды. Өлкеде коронавирус індетін жұқтыру көрсеткіші өзге өңірлермен салыстырғанда төмен екеніне қарамастан, жауапты сала өкілдері осындай шешім қабылдады. Басты міндет кеселдің кең таралуына жол бермеу. Осы ретте Семей қаласынан басқа аудандар жұмыс режиміне кезең-кезеңмен көшетін болды. Бұған не себеп екенін біз облыстағы тілшіміз Эльмира Ахмедованы сұрап білмекпіз. Ол тікелей байланысқа шығыпты. Эльмира, қайырлы күн. Сонымен карантиндік шектеулерге байланысты қандай өзгерістер бар?
Қайырлы күн, Дастан. Я біздің облысымызда маусым айының басына дейін карантин мерзімі ұзартылды. Бұл, яғни, бұл туралы облыстық санитарлық дәрігердің қаулысы да жарияланды. Біздің облысымызда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны өзге өңірлерден қарағанда әрине аз. Дегенмен де соңғы аптада облыс бойынша бұл көрсеткіш 12.5%-ға, ал Семей қаласы бойынша 17.7%-ға өсіп отыр. Жалпы облыста инфекцияны жұқтырған 52 адам тіркелді. Оның 15-і жазылып шықты. Адамның 52-ші дерегі бүгін Семей қаласынан тіркеліп отыр. Ол 47 жастағы азамат қазір тиісті емдомдарын қабылдауда. Жалпы айта кету керек, осы 52 адамның 44-ті Семей қаласынан тіркелгендіктен қазір ол жақтағы ахуал біраз қиындау. Сондықтан да карантиндік шектеулер де Өскеменге қарағанда қаталырақ деп айтуға негіз бар. Дезинфекциялық шаралар сол беті сақталды және күшейтілді деп айта аламыз. Сонымен қатар әлеуметтік қашықтықты сақтау, бетпердемен жүру сияқты тәртіптердің барлығы да қалды. Және қалада, қала шеттерінде блокпосттар сол беті жұмыс істеп тұр. Тек қана ол жерден әскерилер алынды, полиция қызметкерлері мен дәрігерлер ғана қалды. Бұл тұрғыда әрине тақ және жұп сандар бойынша осы уақытқа дейін біз қатынаған болатынбыз. Бұл сұрақта тұрғындарды алаңдатты. Тақ және жұп сандар негізі бойынша қозғалыс ары қарай жалғасатын болады. Және рұқсатнама да алынбайтын болды. Тек бүгінгіден де жағдай жақсарса, онда рұқсатнама алынып тасталады деп облыс әкімі мәлімдеді. Карантиндік шектеулерге байланысты нақты қандай өзгеріс бар, бұны санитарлық бас дәрігер бізге айтып берген еді. Тыңдап көріңіздер. Аталмыш қаулығына сәйкес Семей қаласынан басқа өңірлерде 12 мамырдан бастап аумағы 500 метрден аспайтын азық түлік емес тауарлар көтерме бөлшек сауда объектілері, гүл дүкендері, шаштараз, сұлулық салондары жұмысқа кірісті. Мінекей санитарлық бас дәрігердің. Жақсы түсіндік. Я дұрыс айтасыз, Дастан, осы біздің өңірімізде, мысалы, мына кісі айтқандай, бас дәрігер айтқандай, гүл сату орындары, жаңағы сұлулық салондары жұмыстарын бастағанмен, кейбір нысандар бұл жұмысқа сәл кешірек кіріседі. Мәселен, халыққа қызмет көрсету орталықтары 18 мамырдан бастап, тек алдын ала брон арқылы халыққа, тұрғындарға қызмет көрсете бастайды. Сонымен қатар өзіңіз айтқандай, саяжайшылар үшін бұл уақыт өте бір мәселеге толы болып тұр, өйткені саяжайларына жете алмай жатқан тұрғындар көп. Енді облыс әкімінің мәлімдеуі бойынша ол кісілер тақ және жұп сандар негізіне сүйене отырып, саяжайға қатынауға рұқсат берілді ол кісілерге, және сенбі, жексенбі күндерінде де саяжайға баруға әбден болады. Және бұл тұрғыда енді қоғамдық көліктер туралы айтпай кетуге болмайды. Осыған дейін бұл көліктер 70%-ға дейін кеміген болатын, 70%-ке дейін. Ал қазір керісінше 50%-ке көліктер саны көбейтіліп отыр. Ал бүкіл ата-аналарды алаңдатып отырған балабақшалар жұмыс істей ме, жоқ па деген сауалдың басы әлі ашық. Өйткені бұл туралы әлі мынандай күні ашылады деген ақпарат болмай тұр. Менің қолымдағы бар ақпарат осы болып тұр. Дастан. Елордалық қайырымды жандар мұқтаж отбасыларға азық-түлік таратты. Бүгін Айкөмек қызметі мен аудандық әкімдіктерге хабарласып, ауыр жағдайын айтқан 20 отбасыға қант, жарма өнімдері, сүт, ұн салынған себеттер жеткізілді. Біз біргеміз акциясына қатысқан Дулат Әбілдиннің жанұясы игі бастаманы жалғастыра бермек. Мақсатымыз отбасы құндылығын, шаңырақ шаттығын сақтау дейді. Жалпы пандемия кезінде Нұр Сұлтан қаласы бойынша 20 мың отбасы азық-түлікпен қамтылды, оған 500-дей волонтер жәрдемдескен. Біздің ғана еліміз емес, жалпы адамзат баласына осындай қиын кезеңде өзіміздің осы отбасымыздың шешімімізбен мұқтаж жандарға осындай азық-түлік таратуға шешім қабылдадық. Және де осынау барша мұсылмандарға қасиетті Рамазан айында осындай жақсы бір игі іспен өзіміздің отандастарымызға көмек жасауын парыз еттік. Қалған 10 мыңын осындай қайырымды жандар, жандай меценаттар, бизнесмендер ұйымдастырған болатын, оларға алғысымыз шексіз, көп-көп рахмет. Осындай қайырымды жандардың арқасында 20 мыңнан аса отбасы азық-түлік себеттерін алған болатын Нұр-Сұлтан қаласында.
Өзге ақпарат, елдің бас санитарлық дәрігерінің рөлі күшейтіліп, эпидемиологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары жетілдіріледі. Бүгін мәжіліс халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Депутаттар санитарлық эпидемиологиялық жағдайды тұрақтау үшін халықты аса қауіпті инфекциялық аурулардан вакцинациялау туралы ұсынысты қолдады. Оның ішінде жоспарлы профилактикалық екпе мен эпидемиологиялық көрсетімдер бойынша ерікті түрде жүргізілетін вакцинаға бөлу туралы түзету жөн деп тапты. Заң жобасында екпе алатын адам мен оның заңды өкілі болуы мүмкін қолайсыздықпен бас тартудың салдары туралы хабардар ету қажеттілігі бекітілген. Сондай-ақ мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде қолайлы эпидемиологиялық жағдай қалыптастыру мақсатында ұжымдық иммунитет ұғымы енгізілді. Осыған сәйкес егілмеген балаларды қабылдау мәселесін шешуді көздейтін түзетулер қабылданды және ата-анасы немесе заңды өкілі балаларға медициналық көмек көрсетуден бас тартқан кезде медициналық ұйымдарға сотқа жүгіну құқығын беру шектелді. Мұндай шараны тек адам өміріне қауіп төнген кезде қолдануға болады. Жастарды қолжетінді баспанамен қамтамасыз ету тетіктерін жетілдіру керек. Бүгінгі мәжіліс отырысында депутат Кәрібай Мұсырман сатып алу құқығынсыз жалға беру бағдарламасына өзгерістер енгізу қажеттігін айтып, үкіметке сауал жолдады. Яғни бұл бағдарламада үй алудан үмітті жастың табысы 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен кем болмау қажеттелінген және бұл сома жыл санап өсе береді. Депутаттың айтуынша, қазіргі күрделі кезеңде мұндай талап қою орынсыз. Сондықтан жас отбасы мүшелері жиынтық табысын қоса есептеуді ұсынады. Сондай-ақ осы бағдарлама арқылы баспана алуға жеңілдік жасалғандар тізімін кеңейту керек дейді. Бұл тізімге денсаулық сақтау, білім беру саласының жас мамандарымен қатар журналистерді енгізу туралы ұсыныс айтты. Казино мен ойын автоматтары залдары орналасатын арнайы аймақтар құрылмайды. Парламент мәжілісінің депутаттары елімізде тағы үш аймақ құру туралы ұсынысты қолдамады. Мәжіліс отырысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ойын бизнесі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын қарады. Мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлованың айтуынша, елде құмар ойынына салынғандар аз емес, бұл салада қылмыс та азаймай тұр. Соңғы 5 жылда букмекерлік тороларға 200-ден астам қарақшылық шабуыл жасалып, тонау деректері тіркелген. Тек биылдың өзінде заңсыз бизнес ұйымдастыру бойынша 22 қылмыстық іс қозғалған. Ал құмар ойынына салынғандардың нақты санын ешкім айта алмайды. Егер жаңа заң жобасы қабылданса, ойынға тәуелді жанның туыстары сот арқылы оған шектеу қойылады және ойын ставкаларын есепке алу орталығы құру ұсынылған. Яғни құзырлы органдар орталық арқылы бақылау жүргізеді. Бұл бизнесті көлеңкеден шығаруға да мүмкіндік болады. Заң жобасы оқылымда мақұлданды. Алматы облысында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен жұмысы жүргендер еңбекпен қамтыла бастады. Өңірде биыл 1000-ға жуық жоба жүзеге асып, 23 000-нан аса жұмыс орны құрылмақ. Тұрғындар әлеуметтік нысандарды жөндеуге, елді мекендерді абаттандыруға, өзге де құрылыс жұмыстарына тартылып жатыр. Талдықорған қаласының тұрғыны Бақытжан Ержанов карантин кезінде жұмыссыз қалғандардың бірі. Отбасының асыраушысы қалыптасқан жағдайға байланысты жұмыспен қамту орталығына жүгініпті. Жұмыспен қамту орталығынан 8 адамды мектеп құрылысына жіберді. Достарымызбен бірге келдік. Тұрақты жұмысқа алды. Қазір бәрі жақсы. Бізде бұл жерде 75 адамда жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде жартысынан көбісі мына орталық қызмет көрсету орталығынан келген кісілер. Ол орталық қызметіне көп рахмет. Олар бізде осындай жаңағы 50% жұмыс орындарын толтырып бізге сол кісілер көмектесіп жатыр. Сварщиктеріміз бар, жақсы специалистерді жіберіп жатыр. Облыста жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 1000-ға жуық жоба жоспарланған. Соның 360-ы қазір жүзеге асып жатыр. Яғни өңірде жолдар мен әлеуметтік нысандарды күрделі жөндеуден өткізу, елді мекендер мен саябақтарды абаттандыру, су және электр желілерін тарту жұмыстары басталды. Оған 3000-нан аса адам жұмылдырылып отыр. Карантинге жабылғаннан кейін жұмыс қалай болады, семьяны қалай асыраймыз деген сияқты көптеген ойлар мазалаған. Енді қазір бәрі дұрыс, жақсы. Үкіметке ризамыз, алғысымыз шексіз. Халықты еш қараусыз қалдырмады, жақсы, бәрі дұрыс. Қазіргі кезде Талдықорған қала бойынша 30 жоба іске асырылып жатыр. Сол 30 жобада 474 орын құрылды жұмыс орны. Соған 237
жұмыссыз азамат жолданып тұрақты жұмысқа орналасты. Талдықорған қала бойынша 37 инфрақұрылымдық жоба қарастырылған, іске асырылады деп, оған 14 миллиард 800 миллион теңге жоспарланып тұр. Осы іске асқырылғанда 2000-дай жұмыс орны құрылу керек. Жұмыс күшін көптеп тарту мақсатында өңірде 20 рекруттік пункт құрылды. Ондағы мамандар Шалғай ауылдарды аралап, жұмыспен қамту бағдарламасын насихаттап жүр. Бүгінгі күнге дейін олар 12000-нан аса адамға мемлекеттік жобаның жай жапсарын түсіндіріп, 500-ден астамын еңбекпен қамтыған. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Батыс Қазақстан облысында жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында биыл 26 мектеп күрделі жөнделмек. Оған қоса ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша тағы 4 білім ордасы жаңартылады. Сала басшылары кең ауқымды құрылыстың жаңа оқу жылына дейін уақытылы аяқталарына сенімді, себебі барлық нысандарда қазірдің өзінде жөндеу жұмыстары басталып кетті. Осы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Оралдың орталығында орналасқан нөмірі 21-ші мектептегі наурыздың ортасынан бері мүлгіген тыныштық бүгін бұзылды. Тек тыныштықты бұзған балалардың күлкісі қоңыраудың саңғыры емес, құрылысшылардың балға балтасының дыбысы. 1973 жылы салынғаннан бері күрделі жөндеу көрмеген білім ордасы жаңа оқу жылын жаңартылған кейіпте қарсы алмақ. 1350 орынға арналған білім ордасында бүгінде 1500 бала оқиды. Жарты ғасырға жуықтаған ғимараттың жылыту жүйесі әбден тозғандықтан аязды күндері мектеп іші тез суып кетеді екен. Кәріз құбыры да апатты жағдайда. Су трубалары да шіріп бітіпті. Былтыр жоба сметалық құжат жасағанда осының бәрі ескерілді. Барлық инженерлік желілері жаңартылады. Одан бөлек шатыры едені ауыстырылады. Жоба бойынша құрылыс құны 630 миллион теңге болса, мердігер компания 524 миллион теңгеге ұтып алды. Жаңа оқу жылына дейін жөндеу аяқталады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша биыл өңірде 26 білім ордасы күрделі жөндеуден өттік. Бұдан бөлек ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында тағы 4 мектеп жаңартылады. Мамандардың мәлімдеуінше, мұндай кең ауқымды құрылыс жұмыстары бұрын-соңды болған емес. Мәселен, былтыр облыста тек 3 мектеп жөнделген. Оған республикалық бюджеттен 8 миллиард 245 миллион теңге бөлініп отыр. Жалпы облысымыз бойынша 86 мектеп күрделі жөндеуді қажет етіп отыр. Бүгінгі таңда осы жұмыспен қамту жол картасы аясында 32 мектеп қамтылады. Жұмыстар басталып кетті аудандарда. Күрделі жөндеу жылда ол июньнің ортасында басталатын. Маусым айының ортасында. Биыл енді ертерек. Осы жаңа карантинді пайдаланып, күрделі жөнделетін 30 мектептің 3-і облыс орталығында болса, қалғаны аудандарда. Соның бірі Теректі ауданы Ақсуат ауылындағы білім ордасы. Мұндағы құрылыс жұмыстарына 33 жергілікті азамат тартылыпты. Ал жалпы өңірде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша 8700 тұрғын екі қолға бір күрек таппақ. Ремонт кезінде осы неге қызметке тартылдым. Ыңғайлы ғой, ешқа жаққа бармайсың. Былай қарағанда жол ақысы төленбейді деген сияқты, ешқайда шығын жоқ қой енді жол ақысына. Тамаққа бәрі дейтін үйден өзіміз барып келеміз әбетімізге. Сондай ақ өңірде үш ауысымдағы және апатты жағдайдағы 20 мектеп бар. Оқушы орны тапшылығын жою мақсатында күні бүгін 4 мектеп салынып жатса, тағы 3 білім ордасының құрылысы биыл басталмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Алматы облысының құс өсірушілері мемлекеттен көмек сұрап отыр. Әли ауданындағы құс фабрикасы директорының айтуынша, олар өнімін қалыпты бағамен сатып жатыр екен, яғни жұмыртқаны 25 теңгеден, ал тауық етін 650-700 теңгеден өткізеді. Бағаны шарықтатпай ұстағанымен, бидай мен өзге де қоспалардың құны 2,5 есеге өскен, оған қоса саладағылар биыл бір тиын субсидия алмағанын да жеткізді. Құс фабрикасы жылына 200 миллион жұмыртқа өндіреді, одан бөлек сағатына 6000 тауық етін сатылымға шығарады. Оны Алматы мен өзге өңірлерге және шетелге жіберіп отыр. Кәсіпорын жетекшісі банкротқа ұшырамау үшін енді өнім көлемін азайтуға мәжбүр боламыз дейді. Ол тек қана біздің ғана мәселе емес, бұл бүкіл Қазақстан бойынша басқа да құс фабрикаларының жағдайы осылай болды. Егер де біз өзіміздің қуатты азайтсақ, бұл әрине өзінің жұмыс орнында азайтуына тура келетін себеп болып келеді. Ауыл шаруашылығы саласындағы көптеген шаруашылықтардың бүкіл өнімдерін біз сатып алушы болып келеміз. Бұл жерде айтып жүгері, күнбағыс, май бұршағы және жем құрайтын бидайы да бәрін ең көп сатып алатын бұл құс фабрикалары. Бұл құс фабрикаларының жұмыс істегені бұл толық қайтса басқа да шаруашылықтарға көмек болып келеді.
Петропавлда еліміздегі 4-ші трансформатор зауыт ашылады. Инвестор бұл іске 6 миллиард теңге қаржы қойды. Есесіне арнайы экономикалық аймақтан алып ғимаратты тегін алды. Кәсіпорын 300 адамды жұмыспен қамтымақ. Іскер азамат оларға үйде салып берем деп отыр. Өңірдегі өзге де инвестициялық жобалар жайлы Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтады. Бұл бұрынғы шағын литражды қозғалқыштар зауыты. Талай жыл жұмыс істемей жай тұр. Енді мұнда трансформаторлар құрастырылады. Қазір инвестор ғимаратты жөндеп жатыр. Бұл ғимаратты мемлекет бізге беріп жатыр. Специальный экономический зона ретінде біз сол жерде өзіміздің оборудованиелерімізді алып келіп жұмысымыз жасаймыз. Бұл Петропавлдағы арнайы экономикалық аймақтың алғашқы жобасы. Жоспар бойынша жылына 12 мың трансформатор жиналады. Петропавлдағы тағы бір қаңырап бос тұрған ғимаратқа жан бітеді. Бұл жерде фанер шығаратын зауыт ашылады. Инвестиция көлемі 2 миллиард теңге. Бұл бұрын соңды болмаған бастама. Инвестор түрік. Жалпы қазақстандықтар жылына сырттан 50 миллион ақш долларына ламинатталған фанер сатып алады екен. Солтүстік Қазақстан облысында осындай іс қылам деген азаматтарға қашанда жол ашық. Инвесторлерге мемлекет тарапынан бүткіл инфрақұрылым тегін жасалынады. Ол су, электрқуат, жолы бар. Керек нәрселерді бағдарғын мемлекет тарапынан істеуге болады. Және де дайын ғимараттарды біз беруге дайынбыз. Келем десеңіз осылай қарсалады. Қазір облыс бойынша 42 инвестициялық жоба жүзеге асып жатыр. Биыл тағы 300 миллиард теңге тартылады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Қазір жарнама, сәлден кейін қайта ораламыз. Acá muy muy bien, un abrazo fuerte y hasta la próxima. Хабар агенттігі Global Start Fund және Бақыт Килыбаевтың сценарлық шеверханасы жалпы қазақстандық шанрақ әуендері байқауын жариялайды. Байқауға қатысу үшін бүкіл отбасымен ән айтып, оны видеоға таспалап, singingfamily@khabar.kz мекен жайына жіберіңіз. Шанрақ әуендері байқауы туралы сізді қызықтырған барлық ақпаратты мына мекен жайдан таба аласыздар. singingfamily.kz. Жалғастырамыз. Қытайда соңғы бір тәулікте коронавирусты тағы 7 адам жұқтырған, олардың біреуі Шанхайда, қалғаны Цзилин провинциясында тіркелген. Тағы бір тұрғын тексеріліп жатыр. Шулан қаласында вирус кір жуатын орында жұмыс деген әйелден тараған, соңғы күндері коронавирустың негізгі ошағы болған Ухан қаласында да вирусты жұқтыру дерегі тіркелген. Дегенмен жергілікті сарапшылар елде эпидемияның екінші толқынының болуы екіталай деп отыр, себебі мемлекет дертпен күресте мол тәжірибе жинаған.
Мен Қытайда коронавирус эпидемиясын екінші толқыны болады деп ойламаймын. Себебі біз соңғы үш айда індетпен күрес бойынша мол тәжірибе жинадық. Бұл дерттің кеңінен таралуын болдырмауға көмектесуі тиіс. Қазір кез келген вирусты жұқтыру оқиғасын тез анықтап, аурудың таралуын тоқтатуға мүмкіндігіміз бар. Сондықтан індеттің екінші толқыны болмайды деп ойлаймын. Ресей әскерінің 3000-нан астам қызметкері, курсанты және өзге де мамандары коронавирусты жұқтырған Джонс Хопкинс институтының мәліметіне қарағанда, Ресей ақыштан кейін әлемде дертке шалдыққандар бойынша екінші орынға шықты. Онда қазір дертті жұқтырғандардың қарасы 232 мыңнан асып кеткен, Ресейдегі ахуал туралы тілші материалында. Мәскеуде коронавирусты жұқтырғандардың саны 121 мыңнан асты. Дерттен 43 мыңнан астам адам жазылып шығып, бүкіл ел аумағы бойынша 2116 адам қайтыс болған. Бұл тек ресми деректер. Сарапшылар тотас мәліметті келтіру қиынға соғат дейді. Мысалы, мигранттардың арасында дертке шалдыққандарды анықтау мүмкін емес. Мамандар олардың көбі вирусты жұқтырғандарын жасырып, ауруханаға бармайды деп күдіктеніп отыр. Шындығына келгенде, олардың дертке шалдыққаны жайында ақпарат жоқ. Ауруын жасырғандардың көбі оқшаулаудан қорқып, өзін-өзі емдеп жүр және сырттан келгендер көбіне өздерінше қауымдасып өмір сүреді. Оларға қайырымдылық қорлары қолдау көрсетіп жатыр. Многих проблема с таблетками. Біз мигранттарға көбіне дәрі-дәрмекпен көмектесуге тырысамыз, себебі олар қымбат. Кем дегенде 2000 рубльге алу қажет. Олардың бұған қалтасы көтермейді. Дәрі-дәрмек тұрмақынанын тауып жей алмай отыр емес пе? Сондықтан барынша қолдау көрсетіп жатырмыз. Мәскеуде барлық құрылыстар мен өндірістік кәсіпорындардың жұмысын қайта бастау туралы шешім қабылданған. Бірақ бұл мәжбүрлі шара. Себебі бұл салаларда жұмыс істейтін миллиондаған адам бір жарым ай бойы жалақсыз отыр. Олардың көбі еңбек мигранттары. Зачем останавливать только что? Люди не заражали дом. Өте дұрыс. Құрылыстар адамдардың үйлерінде вирус жұқтырмас үшін тоқтатылған. Оның басқа ешқандай мақсаты жоқ. Бірақ олар өздерінің жатақханасында болса, оның құрылыстан айырмашылығы қандай? Құрылыста оларға айтуыр жалақы төлейді емес пе? Ресей астанасында қазіргі кезде 30 жатақхана карантинге жабылған. Талғатбек Абдықожа, Дана Нұржан, Хабар 24, Ресей. Перу полициясы көшеде карантин талабын бұзған 20 сайқы мазақ пен ертегі кейіпкерінің киім киген әртістерді қамау қалды. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, олар аналар күніне орай ұйымдастырылған шеруге қатысқан. Айта кетейік, Перуде коронавирус жұқтырғандар саны күн санап артып барады. Аймақта 68 мыңнан астам адамға COVID-19 диагнозы қойылған. Шамамен 2000-ға жуық науқас осы кеселден көз жұмды. Нью-Йорк қаласында Кавасаки ауруына ұқсас жаңа дертке шалдыққан 52 баланың 25-нен COVID-19 анықталды. Тағы 10 баланың кеселді жұқтырғаны тексерілуде. Бұл туралы шаһар мэрі Билл Дел Блазио мәлімдеді. Бірақ аурудың коронавируспен байланысы әлі зерттеліп жатыр. Осыған байланысты ресми өкілдер ата-аналардан балаларының қызуы көтеріліп, бөртпе шығып, іші ауырып құсатын болса, дереу медициналық көмекке жүгінуге шақырды. Қала басшылығы күзде оқу басталғанға дейін жаңа індетке тосқауыл қоюға үмітті. Мектептер 4 айдан кейін ашылады. Демек, уақыт бар. Оған дейін жаңа ауруды жан-жақты зерттеп, мәнісін біліп, жаңа оқу жылы басталғанға дейін аурудың таралуы тоқтайды деп сенеміз. Коронавирустың кесірінен экономикалық зардап шеккен Бельгиядағы Brussels Airlines әуе компаниясы 25% қызметкерін қысқартпақ ниетте. Жорда компания басшысы шығын көлемінде қысқарту туралы жоспарын ұсынды. Сарапшылардың айтуынша, бүгінде Brussels Airlines күніне 1 миллион евро табысынан қағылып отыр. Енді басшылық 290 миллион евро көлемінде үкіметтен қаржылай көмек сұрауда. Айта кетейік, аталмыш компанияға еншілес 4000 қызметкері бар Люфтганза кәсіпорны да пандемия басталғалы жұмысын тоқтатқан болатын. Томас Кук әуе компаниясы да 54 ұшағын 38-ге дейін азайтпақ ниетте. Компанияның 1000-ға жуық қызметкері қысқартылады. Ұшақтардың саны мен ұшу бағыты да азаяды. Жұмыстың бұрынғы қалпына келу үшін бірнеше жыл қажет деп ойлаймын. Әлемде велосипедке деген сұраныс артып барады. Бұл көлік құралының салауатты өмір салтын ұстанудан бөлек, соңғы уақытта талмандылығының артуына тағы бір себеп бар. Бұл жөнінде тілшіміз тарқатсын.
Әлемнің көптеген елінде карантин шаралары біртіндеп жеңілдетіле бастады. Сөйтіп халықтың біразы жұмысқа қайта оралып жатыр. Алайда жұрт автобус не метроға мінуге әлі қорқатынын айтады. Сондықтан велосипедпен қатынауды жөн көріп отыр. Осы ретте көліктің бұл түріне деген сұраныс артқан. Нью-Йорк билігі қаладағы көшелердің 75 шақырымын велосипед жолағына бөлген. Спорттық тауарлар дүкендерінің клиенттері қатарында қоғамдық көлікке мінуден қорқатын тұрғындармен қатар ұзақ уақыт бойы үйде отырудан жалыққан жұрт та бар. Үйдің жанындағы азық-түлік дүкенінде адам көп болады, сондықтан басқа сауда орнына велосипедпен жеткен ыңғайлы. Одан бөлек карантинде үйде отырып әбден мезі болдық. Таяуда саябақ бар, залда жаттыққанша сонда барып велосипед тебуге болады. Еуропада да ұқсас жағдай. Сондықтан Ұлыбритания билігі велосипедпен және жаяу серуендеуге арналған инфрақұрылымды жақсартуға 2,5 миллиард доллар бөлеміз деп отыр. Біз велосипедпен жүрудің ұлттық жоспарын ұсынғалы отырмыз. Ол маусымның басында жария етіледі. Соның арқасында 2025 жылға таман велосипедпен және жаяу серуендеу саны екесе артуы тиіс. Франция астанасы Парижде қарбалас кезінде метро вагонында бір шаршы метрге 4 адамнан келеді. Алайда бұл жағдайда әлеуметтік қашықтық сақталмайтыны түсінікті. Сондықтан елде қатаң карантин тәртібі жеңілдетілгеннен кейін ірі шаһарларда қосымша велосипед жолақтары салына бастады. Мәселен, Парижде бұл мақсатқа 50 шақырым бөлінген. Жергілікті тұрғындар әзілдеп оны коронавирус жолақтары деп атап кеткен көрінеді. Одан бөлек, Париж басшылығы қаладағы ең ұзын әрі ең танымал көшелердің бірі Риволи бойымен қоғамдық көлік қозғалысына тыйым салды. Есесіне билік халықты велосипедті қолдануға шақырып отыр. Бұл тұста ол сынып қалса, жөндеуге кететін шығынның бір бөлігін. Атап айтқанда, 50 евроны үкімет өзіміз өтейміз дейді. Сонымен қоса, велосипед тебе алмайтын француздарға 1-2 сағаттық тегін тренингтен өту ұсынылды. Біз дүкенге велосипед сатып алуға келдік. Көбі коронавирус кесірінен метромен қатынаудан қорқат деп ойлаймын. Сондықтан көліктің бұл түріне деген сұраныс әлі басылмайтын шығар. Бельгия билігі де жұртты 1,5 метрлік қауіпсіз қашықтықты сақтауға шақырып отыр. Сол себепті Брюссельде велосипедпен және жаяу жүруге басымдық беріледі. Мәселен, жаяу жүргіншілерге тек тротуармен ғана емес, көлікпен арналған жолмен де жүруге рұқсат. Ал шаһардың тарихи орталығында темір тұлпармен қозғалу жылдамдығы сағатына 20 шақырымнан аспауы керек. Сонымен қоса алдағы уақытта қалада 40 шақырым жаңа велосипед жолағы пайда болмақ. Халық оларды пандемия аяқталғаннан кейін де қолдана алады. Велосипедке деген сұраныс ақш пен Еуропадан бөлек Колумбияда, Ирак пен Қытайда да көбейіп келеді. Сөйтіп оның экологиялық жағынан ғана емес, вирустан қорғану тұрғысынан да қауіпсіз көлік ретінде танымалдылығы арта түсті. Жақында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да пандемия кезінде ірі шаһарларда мүмкіндігінше жаяу жүріп қоғамдық көліктің орнына велосипедке отыруға кеңес берген болатын. Ғани Мұқаш, Жұлдыз Атагелдиева, Алмагүл Серікбай, Хабар 24. Парижде коронавирустың таралуымен күрес күшейтіліп жатыр. Қала билігі 5 аптаның ішінде көшеге қолды залалсыздандыратын автоматтарды орналастыру жобасын дайындады. Бағдарламаны қала мэриясы халықаралық сыртқы жарнама компаниясымен бірлесіп жүзеге асыруда. Автобус аялдамалары мен қоғамдық орындарда 2000-нан астам автомат орнатылмақ. Қаланы жаңа аппараттармен бір айдың ішінде қамтамасыз ету көзделіп отыр. Қазір саяхатшылар арасында танымал орындардың барлығында аппараттар қойылған. Індетпен күресте мұндай аппараттың пайдасы өте зор болатынына сенімдімін. Жобаны қала билігімен бірлесіп жүзеге асырамыз. Азаматтарда қалыпты өмірге мейлінше тез оралуды қалайтыны белгілі. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтыңыздар.